Ілияс көп құдіреттер жасаған күшті пайғамбар болды. Бірақ оның қатты шаршаған кездері де болған шығар. Әсіресе Ахаб патша мен оның әйелі Изабел Ілиясты өлтіреміз дегенде, ол патшадан қашып, айдалаға кетіп, Құдайға былай деді. Құдай, мен енді ештеңе істей алмаймын, қатты шаршадым, осы көргендерім маған жетер. Сонда Құдай Ілиясты тамақтандырып, оған сөйлеп, күш қуат берген соң, Ілияс, сен жалғыз өзің бәрін істеуің керек емес. Сен Израильдің патшасын және өзіңе шәкірттер тағайында. Израильде маған табынатын 7000 адамым қалды. Олар сенімен бірге, сондықтан орныңнан тұрып бар деді. Әлсіреп қалған Ілияс Құдайдың бұл сөзінен күш қуат алып, өзінің шәкіртімен кездесуге барды. Құдай айтқан шәкірт Шапатұлы Еліше болатын. Ілияс Елішеге барғанда, ол өз егістігінде егін егіп жүрген еді. Оның егіндігі өте үлкен болған сияқты. Себебі оның 12 пар өгізі бар еді. 12 пар дегенде 24 өгіз болады ғой. 3000 жылдай бұрын 24 өгіз егін егетін жер болса, қазіргі сөзбен айтқанда үлкен техникалар мен егін егетін өте-мөте үлкен жер екен. Сөйтіп Еліше үлкен жерге көп өгіз және жұмысшылары мен егін еккен бай адам болған шығар. Сол кезде Еліше ең соңғы 12-ші пар өгізді айдап келе жатыр еді деп жазылған. Ілияс егін егіп жүрген Елішенің қасына жақындап, өзінің шапанын оған қарай лақтырды. Өзінің киетін киімін берудің мағынасы келесі діни қызметкер болуға киіндіру сияқты, яғни өзінің шәкірті ету деген сөз еді. Еліше Ілиястың бұл әрекетін түсініп, оған жүгіріп келіп, әке-шешеммен сүйісіп, қоштасып келуге рұқсат етіңізші, содан кейін сіздің соңыңыздан еремін деді. Ілияс оған рұқсат берді. Сөйтіп Еліше әке-шешесімен қоштасып, өзінің егістік жеріндегі бір пар өгізді сойып, мойын тұрығы мен соқа сайманын отын етіп жағып, соған ет пісіріп, жұртына үлестіріп берді. Олар соны жеді, содан соң Ілиясқа қызмет ететін болды. Егер Еліше Ілиястың шапанын алған соң, мен қазір егін егуім қажет, сол себептен сізге ере алмаймын, және менің үйімде өзім қамқор болатын жер мен өгіздерім көп қой десе, қалай болар еді? 4-ші патшалық кітабында сол кезден бастап Израиль жерінде қиын жағдайлар көп болған дейді. Әйтсе де сондай кездерде Ілиястан кейін Еліше Құдайдың құдіретін Ілиястан көрі екесе көріп, қиыншылықтардың бәрін шеше алған. Еліше деген ат Құдай құтқарады деген мағына екен. Шынымен де оның атына сай Израиль Еліше пайғамбар болған кездерде Құдайдың көмегімен басқа елдердің шабуылдарынан құтқарылған еді. Балалар, тыныштық пен бай өмір сүру әрине жақсы. Алайда Құдайдың қызметіне бола өзінің байлығы және жасап жүрген жұмысын тастаған Елішені есімізге сақтап, Құдай, мен де сенің қызметің үшін өмір сүремін деп мойынсынатын болайық.